Ал Алматыда бильярд спортынан әлем чемпионаты басталды. 13 елдің тастаяқ шеберлерін жинаған жарысқа Қазақстан командасы да қатысуды. Біздің жігіттердің қатарында 3-1-де әлем чемпионы жүр, сондықтан жерлестеріміз топ жарудан дәмелі. Әзірбайжан, Беларусь, Чехия, АқШ, Украина және Молдовадан да үздіктер келіпті. Ресей командасының сапында әлем чемпиондары Никита Левада мен Сергей Тузов та бар. 3 түркін әлем біріншілігінің жеңімпазы Қырғыз Қаныбек Сағынбаев Алматыдағы бильярд бәсекесінде бақ сынауда. Қазақстан жарысты ұйымдастырушы ел ретінде 15 спортшыны додаға қосты. Біраз жылғы үзілістен кейін Алихан Караниев те құрама қатарынан көрінді.